сәлеметсіздер ме? Бүгін біз сіздермен л дыбысымен танысамыз. Л дыбысын қоюды үйренеміз және оны буында сөздерде дұрыс айтуға Л дағдыланайық. дыбысы жай шығатын дыбыстардың біреуі болып саналады екен. 3 жастан асқан кезде Л дыбысы анық шыға бастайды екен. 4-4,5 жаста балада Л дыбысы анық шықпайтын болса, онда балада бұзылыс бар деп есептеуімізге болады. Егер біздің тіл асты желбезегіміз тіл ұшының тонусы дұрыс болатын болса, онда Л дыбысы 5 жаста анық шығады. Егер де бізде балада 5 жаста Л дыбысы анық шықпаса, онда осы екеуінің біреуінде бұзылыс бар деген сөз. Сол кезде сіздер логопед маманына жүгінуіңіз керек. Сонымен бүгін біз сіздермен Л дыбысын дұрыс айтуды үйренеміз. Л дыбысын дұрыс айту үшін біздің тіліміз жоғарғы тістердің, күрек тістердің артына барып, және де қызыл иектерге тию керек. Л. Жақсы. Және де біздің аузымыз ашық, тістеріміз бір-біріне жақындамайды екен. Сонымен қатар тіліміз үстіңгі жоғарғы тістерге тимей, тіліміздің арт жағы ауа шығарып тұру керек екен. Міне, өздеріңіз байқағандай. Егер осылай жасайтын болсаңыздар, сіздер ауыздан жылы лептің шыққанын байқайсыздар. Осылай біз Л дыбысын дұрыс айтуға үйренеміз. Болмаса, шпательдің көмегімен үйренуімізге болады екен. Аузымызды ашамыз, тістерімізді көрсетеміз, күліңкіреміз, тістеріміз сәл жабыңқы, тілімізді жоғарғы тістің артына көтеріп, Л. Айта ғой тағы. Л. Жарайды. Кәне балақай, артикуляциялық жаттығуын жасайық. Айнаңды ала ғой. Кәне, артикуляциялық жаттығуды ертегі түрінде жасап көрейік. Ертегі тыңдағанды жақсы көресің ғой, иә? Дұрыс айтасың. Кәне бастайық. Ертеде, ешкі жүніп өртеде. Баяғыда бір үй болыпты. Ол үйде тіл өмір сүріпті. Тіл ерте тұрып, есік терезелерін ашып, үйді желдетіпті. Содан кейін тіл кесеге шай құйыпты. Шайды тәтті тосаппен ішіпті. Тәтті тосап ернінің жан-жағына жағылып қапты. Сөйтіп тіл үйінде шай ішіп отса, сырттан қатты аттардың дауысын естіпті. Тіл шошып кетіп, сыртқа атқып шығыпты. Жан-жағына қарапты. Ешкім көрінбеген соң, тіл әткеншегіне отырыпты. Тіл әткеншекте отырса, алыстан бір қайық көрініпті. Желкені бар екен. Желкені біресе жіңішкеріп, біресе жалпая түседі екен.
Сөйтіп тіл шаршап, үйіне кіріп, демалыпты. Міне балақай, артикуляциялық жаттығуды екеуміз ертегі түрінде жасадық. Балақай, енді біз сенімен л дыбысын буынды айтып көрейік. Кәне, бастайық. Ла. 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 Ло. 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 Ал. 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 Ол. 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 Өте жақсы балақай. Ұқсасын тап деген ойын ойнап көрейік. Кәне. Ла, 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 балалар соқты ақала. Ол, орманда сайрар бол. Ал, таудан соқты самал. Жарайсың балақай, сен де осылай айтты деген ойдамын. Балақай, бүгін сен л дыбысын дұрыс айтуды үйрендің. Жарайсың балақай, сен сабаққа жақсы қатыстың деген ойдамын.